Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң деп тағы да бір сәтті күнді тілейміз. Сонымен бірге біздің бүгінгі ерекше тақырып көтеріп отырғанымыз өзіңіздің жаңа ғана таныстырып кеткен, жаңа ғана өркен екеуміз айтып отырған инклюзия туралы, яғни біздің қоғамдағы жаңа бір термин, яғни қоғамымызда ерекше балаларға арналған бұл тақырыпты біз бүгін көтергелі отырмыз. Жалпы қоғамда кемсітушілік осы инклюзияның бір бөлігі десе болатын шығар. Осы орайда ерекше балалардың аналары қандай жағдайда және осы турасында өздерінің ішкі ой-пікірлерімен бөліскелі біздің студиямызға келіп отыр. Иә, мейманымыз таныстырмастан бұрын жаңа ғана өздеріңіз материалда көргендей қадам плюс дедік қой, осынау бір қоғамдық бірлестіктің мүшесі деп таныстырайын. Өңіріміздегі танымал журналистердің бірі Керек Инфо газетінің тілшісі Гүлсая Ыбырай ханым біздің студиямызда қонақта, және де кішкентай біздің ханзадамыз Дос Иман. Қош келдіңіздер. Рахмет. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Таңертең жалпы күндеріңіз осылай таңсәріде басталады ма? Біздің таңертең енді 5:30-5:30 уже оянып кетеді бала. Содан бастап қалыпты тіршілікке көше береміз. Жақсы. Жалпы енді осы орайда алдымен нақты қойылу қажет сұрақ, иә, бұл сіздердің жалпы синдром диагноз қалай аталады? Бұл жайында қандай дәрігерлердің шешімі қандай? Бұл енді қазіргі ең көп тараған дерттің бірі балалар сал ауруы. 2013 жылы ештеңе күтпей, ештеңеде хабарымыз жоқ, жаңағы болашақты керемет қып елестетіп жүрген кезде, дүниеге сау бала келеді деп жүрген кезде аяқ асты жаңағы дәрігерлердің салғырттығынан, уақытылы қарамағанынан жас анамын. Сол кезде мені босандырғанда өте қиын жағдай болып, содан кейін тура бір айдан кейін баланың миына қан ұйыды. Бұның бәрі өте аяқ астынан болған жағдай. Бала комаға түсіп кеткенде біз тіпті жаңағы сауатсыздығымыз шығар енді, біліктілігіміз болмағандықтан болар, біз оның тіпті комаға кеткенін білмей уақыт создырып, уақытты жаңағы жіберіп алып, жедел жәрдемді кеш шақырып, содан бала өте қатты комаға түсіп, ота жасалып, миындағы жаңағы ұйыған қан алынғаннан кейін бізге айтты, бала бұрынғыдай болмайды деді. Балада бәрі ақау болады деді. Біз жақсы келістік. Бір ай комада жатқаннан кейін бала шықты. Содан кейінгі жағдайы осы қазіргі енді балалар сал ауруы, микроцефалия дейді, спастикалық тетрапарез, яғни аяқ қолы жұмыс істемейді әлі. Бірақ енді күнделікті емнің сол тоқтамай бір айынан бастап емдеткеннің арқасында баланы енді қазір көтеріп, ондай қиындыққа тудырмайды, тек жаңағы жүрмейтіні, отырмайтыны, сөйлемейтіні болмаса, шамалы-шамалы дауыстарды түсініп, ата-анасы кім екенін біліп, өзінің атын танып, айналаға қарап, осы әлемге жайлап-жайлап келе жатыр. Енді жалпы осы балаңыздың ерекше жандардың қатарынан білген кезде ең алғашқы кімнің көмегіне жүгіндіңіз? Ең алғаш енді, шын айтсам, мүгедек балаңыз мүгедек деген сөзді естіген кезде өліп тірілу болады. Ол сені өлтіріп, тірі қалдырғанмен тең дейді ғой. Сондай қатты психологиялық соққы алғанда, тіпті есіне танып қалғандай жағдай болды. Бірақ ол кезде біз ана мен балада жаттық Астанада. Сол кісінің де, сол жердегі невропатологтер, педиатрлар бізге сол диагнозды бірінші 4 айында қойып, болды енді сіздердің балаларыңыздың болашағына балта шабылды деп тура мағынасында айтқан кезде, біз бірінші енді Алла Тағаладан сұрап, көмек сұрап, содан кейін ары қарай сол дәрігерлермен жұмыс істеуді жалғастыра бердік. Ары қарай жаңағы жақсы-жақсы қай жақта қандай дәрігер бар, қандай жақсы емшілер бар, сол кісілердің көмегіне жүгіне бастадық. Бір сәтте де тоқтатқан жоқ, біз артқа шегіну болған жоқ, бірақ өте қатты жаңағы депрессияда жүрдік. Енді жаңа айтып өткен қадам плюс қоғамдық бірлестігіндегі тағдырлас жандар осылай бірігіп, бір-біріңізбен ақыл кеңес алмасасыздар. Жалпы осы орайда сіздерге мемлекет тарапынан қандай қолдау болып жатыр? Қадам плюске деп айтасыз ба? Қадам плюске жалпы кез келген осындай бір ерекше балалардың ата-анасына. Енді бұларды мүгедектік
бұл балаларға мүгедектік рәсімдегеннен кейін ай сайын жаңа жәрдемақысы төленеді. Сосын жаңағы әлеуметтік мекемеден жыл сайын ортопедиялық аяқ киімі, корсеті, мойна тағатын жаңағы воротник дейміз, соларын беріп тұрады. Содан кейін далаға шығатын бөлмедегі коляскасын аламыз. Одан кейін квота бөлінеді. Бізге мемлекеттің көмегі басқа енді мына ненің жа оңалту орталықтарына жатып тұрамыз тегін республикалық облыстық деген сияқты ал одан басқа енді нақты көмекті әзірге айта алмай тұрмын дегенмен мына қадам плюс біздің қоғамдық бірлестігі мысалы 2016 жылдан бастады жұмысын содан бері бізге көмектескен осына мүгедектер қоғамы мына Құралай Байменова бастаған азаматтар, мүгедек азаматтар қолдау орталығы. Содан кейін жергілікті кәсіпкерлер, меценаттар, жанашыр адамдар келіп, мысалы, орталыққа не қажет, немесе балаларды осындай жерге апарайық деп едік, немесе осындай балалардың басын қосып мейрамханада осындай бір балаларға дәм берейік деп едік деп шақырып жатады. Көбіне сол жергілікті жекелеген кәсіпкерлердің арқасында әйтеуір жоқ емес дейсіз. Жоқ емес. Осы орайда енді жалпы біреулер білмейтін де шығар, біреулер мен естіп өздерінде бір бізде көмектессек деген ниет білдіріп жатқан шығар. Сондай жандар қайда хабарласа алады сіздердің мекенжайын, немесе кімге хабарласа алады? Бізде егер орталыққа тікелей, мысалы осы жаңадан ашылған орталық қой енді, шағын орталыққа мысалы көмектесемін деген азаматтар болса, кәсіпкерлер болса, біздің мекемеміз мына Болашақ ықшам ауданындағы жаңағы мүгедек азаматтар қолдау орталығының кеңсесінде орналасқан. Құрметті көрермендер, құрметті барша жаңағы ниет білдірушілер болып жатса, айтып өтейін, Болашақ ықшам ауданы ол өңіріміздің бір 12-ші ықшам ауданы, сонымен қатар Москва дейміз ғой, сол аудандарының бір орталығында орналасқан, ал дәл осы ғимарат білмейтіндерге айтып өтейін, бір дәл осы Болашақ ықшам ауданындағы өте ерекше ғимарат, тағы бір нақты айтып өту үшін Сапа Маркет үлкен бір супермаркеттің артында орналасқан, өте ерекше, ерекше сән беріп тұрған ғимарат, дәл соны бірден келсеңіздер, бірден көзге түседі, сондықтан ақпарат беріп өтейін. Келіңіздер, сіздер де қол ұшын беріңіздер, ниет білдіріп жатсаңыздар, қай жерге бару керегін енді білесіздер. Енді келесі бір сұрақ, жалпы енді ана ретінде осындай бір жағдайға душар болған жандардың қоғамдағы орны қандай, қоғамда сіздерді қалай қабылдайды, сол жағынан бөлісіңіз. Жаңа сіз айтқан инклюзия тақырыбы ғой. Қоғам құшағын жайып қабылдады деп айта алмаймыз, оны ашық айту керек. Жалпы инклюзивті қоғам құру керек па, Қазақстанда ол бар ма жоқ па дегенде, тіпті бізде инклюзивті сана сезім әлі оянбаған халықта. Сондықтан мен кеше қарап отырым, біраз осы бағдарламаға түсетін кезде дайындалып. Мысалы, Еуропада, Скандинавия елдерінде, Швецияда, Норвегияда мұның бәрі әлдеқашан жолға қойылып кеткен 20-30 жылдық тәжірибелер болса, біздің көршілес Ресей бізге инклюзивті қоғам құру керек па деген сұрақты қазір алға тартып, соның аясында жұмыс жасап жатыр. Ал бізде әлі ол қоғам құрылмақ түгілі, әлі ол жаңағы айтып өткенде сана сезім әлі қалыптаспаған, себебі біздің орнымыз қандай? Дискриминация бар, өте қатты көрінеді. Даже тіпті өзім баламен көшеге шықсам, тойға барсам, базар араласақ, немесе саябақта қыдырып жүрсек, жаңағы біздің баланы көріп, өзінің баласының қолынан қатты қысып, жүр, былай қарай жүрек, немесе жаңағы айналып үш рет түкіріп, бетін аула қылсын деген сөздерді күнде естіп жүрік. Оған енді дәл менің құлағым үйреніп кеткенмен, кейбір аналарға ол кәдімгідей соққы психологиялық. Сондықтан іште комплекс пайда болады да, не баланы далаға шығарғысы келмейді, не өзі көрінгісі келмейді. Тіпті әрі-берден кейін менде осындай бала бар деп айтуға да ұялатын жағдайға жетеді. Мен бұл жерде айтайын дегенім, қоғам бірінші өзін тәрбиелеу керек. Біз емес, қоғам бірінші өзі түсініп, бізді қабылдау керек. Айырмашылық тек мүмкіндіктерінде ғана шамалы. Ал бұлар кәдімгі спортсменді дайындаған сияқты ғой, күнделікті жаттығу, күнделікті жаңағы ем, соның арқасында қатарға қосыла алады. Егер қоғам бізді шақырып жүр, мысалы аулада есік алдында отырсаң, аулаға балалардың қасына шақырып бірге ойнатса, ешкім қарсы болмас еді, қайта бәріміз болады.
сондықтан да әлі де болса кемсітушілік көбіне мына үлкен буын болады ғой, 50-60 жас аралығындағы кісілердің арасында қатты көрінеді. Байқалады. Сол кісілердің арасында қатты байқалады, себебі ыңғайсыз сұрақтар қояды. Неге балаңның басы кішкентай, неге балаң жүрмейді, сенің балаң 5-тен асқан, неге садикке бармайды, неге балаңда осындай нәрсе болады. Сол кездерде кәдімгідей ыңғайсыз жағдай болады. Өзіңіздің ішіңіздегі мына жігерді қайдан аласыз? Ең біріншіден ол ер азаматтың қолдауы шығар үйдегі, себебі ол дегеніңіз өте үлкен күш. Оның бір ауыз сөзі, баладан бас тартпауы, баладан үмітті болуы, баламен, болашақта мен осы баламен бірге ойнайым, іштен етпейді, бірге жеңеміз, бірге күресеміз, бірге бұл белестен, бұл қиындықтан өтеміз деген сөзі маған күш береді, мен басқа күшті, басқа ешқандай жақтан алып жатқан жоқ. Себебі бұл балаға осы диагноз қойылғанда менің жақындарым, менің жағым, тіпті айналамда туыс туғандар баладан бас тарт деп айтты. Баланы балалар үйіне өткіз деген кездері болды. Сондықтан да бұл жерде тек жолдасым екеуміздің күш салуымыздың арқасында, екеуміздің бірлігіміздің арқасында осы қиындықты жеңіп келе жатырмыз деп айтам. Ал жаңағы инклюзивті қоғам дегенде, құруды неден бастау керек дегенде, мен айтар едім, бірінші мына босану мекемелерінде, роддомдарда, содан кейін мына осындай балаларға ең алғаш диагноз қойылғанда, мысалы ана мен бала сияқты түседі ғой ұлттық ғылыми орталықтарға, сондағы дәрігерлердің мысалы балаға диагноз қойылғанда айтады, сіз баладан бас тартыңыз, мен сізге бір ақпарақ пен қағаз маған алып келді, сіз баладан бас тартсаңызшы, баланы жаңа балалар үйіне өткізіңіз, өзіңіз адам, өзіңіздің болашағыңыз алда. Мен түсінбеймін, ол кісілерде мүмкін сонда ереже қалыптасқан, немесе өздері сол өздерінің тәжірибелеріне салып айтамын. Негізі жұмысты сол кісілерден бастау керек сияқты, себебі адамда шок болып тұрған кезде олар оның үстіне жаңағы бензин құйып, жанармай құйып өртеп жібергенде одан сайын адам есеңгіретіп тастайды. Сондықтан да сол кісілер негізі бәрібір қолдау айту керек, көрсету керек. Осы орайда енді жалпы батыс мәдениеті дейміз бе, біздің енді өңірді бөліп қараған кезде біздің жалпы батыс өңірінің менталитеті басқа өзге өңірлермен, жалпы немесе жаңағы көпшіліктің тіліне тиек болған оңтүстік өңірмен қарағанда. Осы орайда расымен де жаңағы жатсыну процестері жүріп жатады, соның барлығын енді қарап отырсақ, бір әлемдік әлемді таңғалдырған фильмді мысал келтіретін болсақ, менің есімім Хан, дәл осы фильмде дәл осы ұқсас синдром дей тұрғанмен кәдімгі өмірлік тұлға болып қалыптасқан жан туралы айтылады. Осы секілді мүмкін бір фильмге арқау болатын, мүмкін біздің де осындай тағдырлас жандар жүрген шығар арамызда. Соның барлығы болашақтың еншісі деп ойлаймыз. Ал ең бастысы сіздің енді жаңа ұсынысыңызды да айтып өттіңіз. Алайда барша бұқара халыққа, қарапайым халыққа осындай ерекше баланың анасы ретінде бірер ауыз бір арнаға тоғыстырып, осынау бір проблеманың барлығын жойып тастайтын бір ауыз сөзіңіз болса. Проблема, егер қоғам инклюзив, ол жалпы халықты комфорт, бір-бірімен комфортта өмір сүру. Мен қоғам, біз жалпы осы мына ерекше балалардың аналары қоғамнан соны күтеміз. Қоғамнан аяушылық керек емес бізге, көбіне бізді аяп жатады. Аяушылық емес, тек қана баланың басынан сипап, қасынан жаңа тілегін айтып өте берсін. Кемсіту болмаса екен дейміз біріншіден, аяушылық болмаса екен, тіпті болып тұрса да көрсетпей ақ қойсын. Себебі ана да бала да сезімтал, бұлар өте сезімтал. Содан кейін тағы бір айтатыны, мүгедек жаңағы бала, сау бала деп бөліп қарастырып керек емес сияқты. Бұл кәдімгі, енді былайша айтқанда, бұл хақыл мен негр деген сияқты бір этикаға қайшы келетін. Себебі мүгедек деген сөз қазіргі уақытта басқа елдерде мысалы қолданбайды. Америкада болсын, басқаша оның атауы бар. Бізде оны кәдімгі маңдайыңа шұқып, көзіңе шұқып көрсеткендей сөйтіп дабыр айтып жатады. Сол терминнан да жайлап-жайлап арылып, кәдімгі
өзінің баласы сияқты қып қабылдаса дейміз. Өзіңіз қоғамда белсенді анасыз, соның барлығын қалай уақыт табасыз? Мысалы, жаңа айтып жатсыз, күнделікті жұмысты қажет етеді, жаттығу жасаймыз деп. Енді бұл аз ұйықтағандықтан болар. Себебі бәрібір де бала осындай жағдайға душар болғаннан кейін енді күресу керек, күреспесең кері кетесің. Күреспесең баланың да жағдайы нашарлайды, өзің де депрессияға түсесің, одан шығу өте қиын. Оның бәрі арғарай қиын жағдайға соқтыру мүмкін. Сондықтан да күресу керек, таңертең ерте тұрып, барлығын жайғастырып, жаңағы әлеуметтік қызметкердің көмегі арқылы, немесе жаңағы көрші қолаңдардың көмегі арқылы ұсыныс айтып, кішкене көмектесе тұрыңызшы деп, тастап кетіп, жүгіріп, бәрібір де ширақтық, пысықтық қажет. Міне, осы орайда жалпы қазақтың бір сөзі бар, көрші ақсы тәңір ақсы деп жатады. Енді өзіңіздің көршілер енді жаңағы сырттағы алыс жақын көшеден көрген адамдарды енді сырттастайық та, өзіңіздің көршілеріңіз қалай қарым-қатынаста? Көршілер досиманды жақсы көреді, сұрайды. Коляскамен далаға шығып атсаң көмектесіп, есікті ашып деген сияқты, лифтіні күте тұрып деген сияқты. Немесе үйінде бір ойыншығы болса әкеп береді, досиманға керек сияқты, біздің баладан көрі деген сияқты. Кешегіде бір көршім жаңа бейсборд әкеп жатыр, бейсборд жаңа моторикаға арналған құрал. Сондай-сондай сол достарымызбен осы көршілер ең қатты түсінеді бізді. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, жалпы тағы бір айта өтетіні, бүгінгі таңда осынау қайсы бір зұлымдық белең алып жатқан заманда, қайсы бір күнде өзінің бауыр еті баласын шаранадан шыққан бойы далаға тастап кетіп жатқан заманда осындай ерлікке, осындай бір тағдырдың сынағына мойымай, осынау бір сынақты қабылдап, әрмен қарай өзінің бауыр еті баласын жетілдіріп, бүгінгі таңдағы қоғамның азаматының бірі қыламын деген аналарға бүгінгі таңның батыры деген атақ беріп, қашанда бір жоғары биік санаттағы тұлғалар қатарынан ұстасақ бол дегеніміз бір өз үшін ең басты мақсат, міндет секілді деп ойлаймын. Дұрыс айтасың Өркен, осы орайда тағы менде бір сұрақ туындап отыр. Мысалы, жаңа дене шынықтыру жаттығулар деп айттыңыз ғой, жүзуге барасыз ба? Мысалы, сіз сияқты аналар бар болса, араларында мүмкін құлағдар болып қалар дегенім ғой. Қандай жаттығулар жасасыз? Біз осы жақта баланың басты емі ол массаж, сосын емдік жаттығу. Біз осы жақта мына Селмаш ауданында өте бір білікті сондай емдік жаттығу массаж жасайтын ағай бар. Рахымжан Үмбеталин есімін атай кетейін. Біз сол кісіден осы емді алғалы көп өзгерістер көрдік. Себебі бұл Ақтөбеде басты проблемалардың бірі, бұндай маман нелер жоқ, адамдар жоқ бізге. Жаңағы жақсы, сауатты, нақты-нақты жаңа ем жасайтын, еміне нәтиже көрсете алатын адамдар өте аз, саусақпен санарлық. Сондықтан осы кісінің емін қазір үзбей алып келеміз. Содан кейін қаладағы бассейндарға апарамыз, бірақ иммунитетіміз сәл төмен болғаннан кейін, бір-екі түскеннен кейін бәрібір ауырып қалып жатады, сондықтан оны жиі қалып қоямыз. Содан кейін жаңағы ипотерапия негізі қатты қажет еді, бірақ ол әлі басталмай жатыр жұмысын. Соны проблема айтуға болады. Жақсы, мен осы емнің барлығы сізге қонсын деп тілеймін, иә, тек қана Алланың нұры жаусын, барлығы еңбегіңіз ақталсын, болашағы жарқын деп мен өз басым сенемін. Рахмет, Гүлзайын ханым, таңсәріде келіп, осынау бір құнды да мардым деректеріңізбен бөліскеніңізге көп рахмет дейміз. Құрметті көрермен, жаратылғанда не сұрайсың дейді. Сондықтан да ең алдымен де біздің таңсәрідегі тілегіміз, осынау жаратушыдан тілеріміз, еліміздегі әрбір бала, еліміздегі әрбір сәбидің болашағы жарқын, Алла тағаламыз дертіне шипа берсін, ал кез келген барлық анаға Құдайымыз күш қуат сабыр берсін деген осынау бір тілегімізді бастаған жөн көріп отырмын. Иә, бірер минуттан кейін қайта сіздермен қауышатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сіздер.